Мына видеоны дұрыстап қарау керек. Мына жақта маньяк любой болуы мүмкін. Дұрыстап қараңдар, кім маньяк екенін табыңдар. Мына видеода кім маньяк магазинде? Ей, бұл тез кімді жаңбыр жауып кетті, ё. Уй, а, Дима? О, қалайсың, Дима? О, ё, бизнеспен айналыстың ғой. Ё, бұрында мектепте кайф болды, иә? Қазір өсіп кеттік, бала емеспіз қазір. А, сен ревизия ма, не деп отырсың? Жарайды. Е, кете алмаймыз, кешірші. Жаңбыр жауып тұр қазір. Жаңбыр біткен кезде қайтып кетеміз, иә? Келістік па? Болды, иә. Қазір не запрещать етесің? Любой затты айта бер. Біз кассада отырамыз. Но, не, но, не, но. А, аттарымызды айту ма? А, айтпайсың ба? Е, бәрінен түзу тұрып алыңдар, қазір сап дышыда сақта тұрып алыңдар, қазір айтам аттарын. Е, дышыда сақта тұрып алыңдар. Тұрыңдар, тұра алмайсың ау, дышыда сақта. Не үйретпеген ба сені? Болыңдаршы, тұрыңдаршы. Ой, жындылар. Болды. Міне, мынау атың қалай? Сергей дейді сол. Аха. Міне, көрдің ба, Сергей. Ол бәрінен крутой качок. Мынау атың кім? Атың кім, ұмытып қалдым. Деді. Айта бер. Федор ма, не? Ага, не? Федор, сондай бірдеңе аты. Білмеймін, ұмытып қалғанмын. Мынаның аты Юля. Мына біліп қоясың, мынаның жаман очкимен. Ол арақ ішеді. Тыныш айтпа, иә? Болды, иә, арақ ішеді ол. А, өзі айтып отыр ғой, а мен айтып жатсам. Жарайды, енді мынау менің досым, менің киімімді киіп алды, сұмырай. Кепчик өзінің киіміне төгіп алып, сол менің киімімді киіп алды. Мынау очкарик. Жігітің ол черт қой, бәтө, тупой ол. Мынау қыз, оның жігіті міне, мынау аппақ футболкада. Болды, түсіндің ба бәрін енді? А, ё-моё, сені таныстыр, сені таныстырайын ба? Қалай танысайын? Жарайды. Короче, Дима ол менің класстасым, түсіндің ма? Ол бизнесмен, бірақ оның хоббиі охранять ету ма, сондай бірдеңе. Ештеңе ұстамаймын, смело, смело, ештеңе ұстамаңдар, түсіндің ма? Айтып отыр Дима. Болды, ұстамаймыз, иә. Болды, кете берейік па? Аха, жай қарап жүреміз, болды. Аха, мынандай бар. Е, қай жаққа кеттің, очкарик? А, ой, арақ ішуге. Ой, ей, кім свет өшіріп тастады? Свет қосыңдаршы. А, фонарик па? Беріңдерші. Е, е, ауырма, сен кесіне свет өшіп қалды. Е, қалай өшіп қалды, түсінбедім. Жаңбырдан кейін ба? Е, не істейміз? Свет өшіп қалды, қалай қосамыз? Е, күтейік па қосылғанын? А, генераторға барайық па? Жарайды, генераторға барайық. Не қарайсың, черт? Жүріңдер, болды, кеттік. Қай жаққа? Жүр, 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 жүріңдер, жүріңдер. Не, төбелесіп қойма. Е, мен өзім жалғыз бармаймын, жүріңдер, біреулер, біреулер барыңдар, бір екі адам жіберіңдер маған, менің қасыма. Болыңдар тез. А, мына мына аяқ па? Болды, жүріңдер. Е, маған, е, өзім жалғыз бармаймын, бір екі адаммен. Болды, екі қыз ба? Аха. Ой, екі қыз емес, бір қыз и бір Федор ма, не дейді аты. Жүріңдер, кеттік. Е, не жүйе қорқынышты. Холодильник. Ебі, суық қой мына. Жабылмай ма есік, е? О, міне генератор. Қай рычаг басу керек? А, міне, мынаны сақта. Қазір басайық. Ары кет, ары кет. Опа! О, свет қосылды. Болды, кете берейік. Жүр, кеттік. Жүріңдер, жүріңдер. Мына жақ не? Не, түрме ма, не мынау? Орындықты ашса не болады? Жарайды. Болды, жүріңдер, жүріңдер, жүріңдер. Мына факелді алып тастайын. Оп, болды, жөнде, жөнде, давай. Ой, не болды, бір рычаг тартқан үшін мақтанып отырсың, а? Болды, жөнде, кеттік. Қаяққа? Не аялап отырсыңдар? Ё-моё! Кім өлтірді мынаны? Ішін пышақтап тастаған ғой мынаның. Ёп, ішін тесіп жіберген ғой мынаның. 100% мен емес. Сендердің біреулерің 100%. Кім, ё-моё? Қараңғыда ештеңе көрінмеді. Не істейміз, не істейміз? Кім маньяк екенін анықтау керекпіз. Ей, не күліп отырсың? Өліп қалған адам, не күліп отырсың енді? Е, а то сенсің ба маньяк? Е, сенсің ғой, а то маньяк. Мынау ғой күліп отыр. Е, мынау маньяк 100%. Бұл жігіт, не, мына бағана түрмеде тұрды ғой, бір түрме ма, сондай бірдеңе. Сол қамап қояйық мына чёртты. Кеттік па? Қамап қояйық па? О, болды. Е, жүр тез. Е, жүр тез, жүр, жүр. Оп, жүр тез. Жап, жап, жап мында есікті. Бұл, е, полицейский звондауға бола ма? А? Дима? Болады. Болады дейді, давай. Звонда, звонда. А? Нет связи? Ой, жүрсеңдерші, біз неғып шығу керекпіз мына жақта, конечно, Wi-Fi істемейді. Жүріңдер мына басқа жаққа. Міне, міне, кет. Жүріңдер, жүріңдер. О, міне. Міне, енді мына жақта звондаңдар. Мен пока что не? Мына жақта да жоқ. Далаға шықсаңдаршы енді. Жаңбыр болмайсың. Бала, далаға шығып көрдім. Мен доширак іздеймін, доширак. Не? Бар, шықсаңдаршы. Не болды, шықсаңдаршы. Есік жабық. Қалай есік жабық? Ой, ой, жабық мынау есік. Не істейміз? Неғып жабық? А, электрический пролом жасады ма, не істеді? Білмедім. Уақытша жабық тұрды, иә? Потом ашылып кетеді, иә? Бір 2 минуттен кейін. Жарайды, енді не істейміз? Е, доширак алуға бола ма? Бір екі зат алуға бола ма бәрімізге? Жасап келдік қой біз свет қосып. Ой, қандай, блин? Бжы, пожалуйста. А? О, болды, кайф. Мен доширак қана іздеймін, болды, қалған зат керек емес маған. Доширак керек, доширак. Доширак керек маған. Орео, макароны, сүт. Не? О, жүре берші менің қасыма. Е, не жақсы көресің? Сүт жақсы көресің бе, макарон жақсы көресің бе? Жоқ, макарон мен сүт жақсы көресің бе? Мына жақта сүт тағы да. Енді киімді кір жаса жібермеші, е? Мына жақта сок, чипсилер. Бірақ доширак жоқ. Доширак қайда, ё-моё? Чипсилар бар мына жақта, бірақ доширак жоқ. Маған доширак керек, ё. Доширак ең дәмді тамақ. Ё, дошираксыз өліп қаламын ғой мен. Не? Көрдің ба сол жақтан? Сол жақта ма доширак, а? Морозилка, холодильникте ма, не деп отырсың? Әй, бірақ мен бармаймын. Әй, бармаймын, өзім барсайын. Ә, давай, өзің бара бер. Мен қазір тез барып келемін, доширак іздеймін. Ол жақта жоқ болса, то бармаймын доширак. Мына вообще пустой, не? Жауып тастаған терезені. Әдейі жауып тастаған, міне. Не? Аха, мына жақ. Қазір жабық қой, ё-моё. Жүгірткен доширак, доширак керек маған. Доширак, доширак, доширак. Жоқ қой, доширак. Сәбізде, өсімдіктер, шпрот, шпрот, Тимур, не айтып отырсың? Ой, кетші бұл. Жақынай бермеші. Сен доширак болсаң, жай доширак болса, жеп қоямын сені. Ой, жақсы көрмеймін мен кино. Жай доширак туралы кино жақсы көремін. Бұл қоймай, қоймай бермеші. Е, қойшы. Ой, ё, шошытты ғой мынау өліп жатқан. Ей, не төлесіп отырсыңдар? Ей, тоқта, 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 ауырмаңдар. Не, не, талдырып жібердің ғой мынаны, ауру. Ей, неғып Неғып жын қума? Мынау мен киім киіп жүрген сол мына өлтіріп жіберді депсің ба? Е, қумашы, киімді кір жасайды ғой, а то қан қан болмады ма? Қан қан болды ма, не да деп отырсың ғой? Қайсы, қайсы? Жоқ, жоқ, киім, менің киім, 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 менің киім. То ёптігдік, мен киімді бұғады ғой мынау. Блин, то босқа бердім мына киімімді өзім. Бұл жынды мынау, 100% мынау Тимур ма, кім, соның апарып тастау керек. Бұл кірді ғой тақыр бас. Е, шық, шық, качок, шық. Мына Тимур болған ғой маньяк екен бұл. Давай, шық, чал. Ой, чал емес, качок, шық. Тимур, жата бересің пока что, ұйықтасын. Болды, жөнді, кеттік. Мал мен киімімді кір жасады ғой мынау, қаңқа. Өзің жуып бересің ба тағы да? Не істейміз енді? Білмеймін. Жарайды. Пышақ алмадым ба? Немен тықты ол? Айтшы, қолмен тықпайды ғой, бірақ пышақ бар ма онда? Білмейсің ба, көрмедің ба? Жарайды, болды, кеттік. Доширак, доширак жоқ менде. Ой, мына жақта доширак болуы мүмкін. Кетші, кетші, кетші. Доширак, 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 доширак мен жеймін. Еба, ей, ей, ал, кет. Ей, мен іздедім 2 сағат, сен қазір ғана келіп алғың келді ма? Кет, мен жеймін, ауру. Ой, ёп, свет өшіп қалды. Оп, жағай. Ей, доширак қайда? Ей, мынау қайда, қайда кетті мынау? Мына жақта кетті. Ары кет, кет. О, міне, чал, кел, качок. Ей, тоқта, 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 тоқта. Е, бірақ жай жүрсек болады и так та магазинде екінші иесі жоқ қой. Ё-моё, ай, ёп, е, сенсің ба? Е, сен неғып өлтірдің мынау? Е, неғып өлтірдің мынаны? Мен сен емес. Е, көрініп тұр ғой енді сен екенді. Ұрмасай, сен қасында тұрсың ғой. Ё, қанша қан. Доширакпен бірге енді доширак жей алмаймын ғой. Е, ө, свет қосылды. Ё, о, екеулерің қостың ма? Е, ё, қарасай, өлтірген мынаны. А, қарадым да Тимурды. И не болды, өліп қалған ба, не, Тимур? Тоқта, біреулер точно алдап отырсыңдар мені. Жүз маяқ, жүз мына, 100% мына жақта маньяк бар, бірақ мен емес, 100%. Қазір көріп келемін. Артымнан келмеңдер ешкім, өлтіріп жіберуі мүмкін артымнан келіп. Ой, ана тұр қай жақта? Мына жақта тұр ма? Ё-моё, басына қан ағып кетпеді ма да? Точно өлтіріп жіберген ғой. Ей, не төбелесіп отырсыңдар? Ей, төбелеспеңдер, тоқта, тоқта, тоқта. Ей, мен келмесем, ё, ёп, ё-моё, екі адам сразу өлтірдім. А, ну, өлмеді ма? Е, тұр, тұр ұйқыдан. Ё-моё, а кім, кім? Екеулен, біреулен, үшеулен, біреу. Е, айтшы, кім болдың? Кім мынау біреу өлтірген? Кім маньяк? А, білмейсің ба? Сен талып қалғансың ба? Ой, ей, төбелеспеңдер, төбелеспеңдер. Ей, факелмен айыр ұрып жіберемін сені, талдырып жіберемін. Ей, короче, кім маньяк? Е, айта салыңдар, қазір тауып аламын 100%. А, Дидар, қайсы? Пышағың бар ма? Көрсетші, пышақ. Қалтаны шығар. А, ауырмашы, ол емес, жынды, қалтаны шығаршы. О, ё-моё, фуй, қан, қан ғой мынау. Давай, сенің қалтаңды көрсетші. Не, Федордың қалтасын көрші. Смело көремін, давай. Қалта аш қалтаны. Міне, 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 жоқ ештеңе. Пышақта ештеңе жоқ. Қайда, қайда? Жоқ қой. Ай, жоқ. А, қаяқта, қаяқта? Айтсақ, қандай пышақ? Жаңа бір ақ пышақ, ол сенде түсті. Кассада? Қумаш, қалай кассада болады? Міне, мен мына пышақ, міне мен. Ой, ё. Аха, біреу 100% алдап отыр үшеумізді. Сен де болуы мүмкінсің, үшеулерің де болуы мүмкінсіңдер. Үшеулерің біреулерің күшті алдап отыр. Кіріңдер, кіріңдер, ана түрмеге қамаймын қазір сені. Ей, айтыңдар, кім? Өздерің айта салыңдар. Айтпайсыңдар қазір. Үшеулерің де өлесіңдер. Ей, төлесе бермеңдер. Достар, ё-моё, көмектесіңдерші. Мына видео жететін сияқты, кім маньяк екенін.